Ассалаумағалейкум. UFC-де өнер көрсетіп жүрген алғашқы әрі жалғыз қазақстандық қыз Мария Агапова өткен демалыстарда бізді кезекті жеңісімен қуантты. Ол әлемнің ең үздік промоушеніндегі 3-ші кездесуінде колумбиялық Сабина Мазомен жұдырықтасып, 3-ші раундта қарсыласын қылқындырып жеңді. Бұл сын Маша үшін өте маңызды болатын, өйткені ол осының алдындағы жеңілісін жабуы тиіс болған. Нәтижесінде біздің қыздың қолынан мұндай ерлік келді. Естеріңізге салайық, Агапова UFC-де 2020 жылдың маусымында дебютін өткізді. Ол кезде павлодарлық қыз американдық Ханна Сайферсті 1-ші раундта сабмишнмен жеңген еді. Сосын арада 2 ай өткенде тағы бір американдық қыз Шейна Добсоннан 2-ші раундта нокаутпен ұтылды. Енді міне көптен күткен жеңіс қазақстандық қыздың еншісінде. Агапованың кездесуі кештің ең үздік бәсекелерінің бірі ретінде бағаланады және Маша бұл сын үшін 94,000 ақш долларын қалтаға басты. Кездесу соңында Агапова өзінің туралы жаман сөздер айтқан, украиналық Марина Морозбен келесі кездесуінде жол қысы келетіндігін жеткізді. Сондай өткен демалыс күндері аса ауыр салмақта өнер көрсететін британдық Тайсон Фьюри, американдық Деонтай Уайлдер мен WBC белбеуі үшін кездесу өткізіп нокаутпен жеңгені баршаға белгілі. Фьюри қарсыласын 11-ші раундта нокаутқа жіберді. Бұл жарқын жеңіске қазақстандықтардың да қатысы бар. Өйткені Тайсонды бұл жауап сынға дайындауда Иван Дычко спарринг қарсыластарының бір атанған болатын. Иван бір айға жуық Фьюридің лагерінде болып тәжірибе алмаста, оның қорытындысында британдық қазақ боксшысына өте жоғары баға берген еді. Осы спаррингтік жұмыстардан соң Дычконы Каноланың баспапкері Эдди Рейноса байқап, онымен жұмыс жасауға құлшынысы бар екендігін жеткізді. Жалпы қазақ боксшылары жақсы спарринг қарсылас бола алады. Нұрсұлтан Аманжол секілді тараздық алып, өткен жолы Александр Усикке чемпиондықсында көмектескен еді. Нәтижесінде өздеріңіз білесіздер. Усик 3 салмақ бойынша әлем чемпионатында, бірақ сол Нұрсұлтан Энтони Джошуаның да лагерінде болды. Бірақ ол кезде Джошуа Усик емес, Тайсон Фьюриге қарсы дайындық жүргізген еді. Сосын Уайлдер, өздеріңіз білетіндей сот арқылы Фьюримен жекпе-жекке шығу құқығына ие болды. Осыдан кейін Джошуа жоспарын өзгертті, Нұрсұлтанды лагерден босатты. Ал мұны пайдаланған Усик қазақстандықты өз лагеріне алдыртты. Қорытындысы не болды? Мұнда әрине қазақтан бас тартқан Энтони аздап өкінген де шығар. Осыдан бірнеше жыл бұрын тағы бір қазақстандық боксшы Бабуржан Момынов та Канелоның командасында болып, оны Геннадий Головкинге қарсы сынға дайындаған еді. Оның да немен аяқталғаны өздеріңізге мәлім. Әрине, бұл боксшыларымыз үшін мәртебе, бірақ олардың өздерінің чемпион болғаны бізге артық. Ал Иван Дычконың командаласы Данияр Елеусінов 90 айында Астанада өтетін бәсекесіне дайындалуда, бірақ әзірге қарсылас анықталған жоқ. Бұл аралықта Даниярға біраз уақыттан бері телініп келген ресейлік Давид Аванасян қарсы шығудан кетер емес екенін айтты. Жақында ғана Еуропа чемпионы деген атағын қорғап қалған Аванасянға Даниярды айтқанда, біз бұған дейін де кездесуіміз мүмкін еді, бірақ ол кезде кездесу орын алмады. Ал жалпы мен онымен шығуға қарсы емеспін. Промоутерлер ұйымдастыратын болса, мен дайынмын деді. Ал Зия Алиев өз кезегінде 90-дағысында Данияр өзінің белбеуін қорғап қана қоймай, тағы бір тұшымды белбеу үшін таласуы мүмкін дегенді айтты. Және бұл супер жекпе-жек болатындығын баяндады. Мүмкін біз Елеусінов Аванасянсын көріп қалармыз. Бүгін ғана Давид британдық танымал промоутер Фрэнк Уорренмен келісімшартқа отырды. Зия келісіп жатса, біз бұл сынды көріп қалатында шығармыз. Бейне материал ұнады ма, онда лайк басыңыз, пікір қалдырыңыз, бұл біз үшін маңызды. Арнаға жазылып қоңыраушаны басып қойсаңыздар, соңғы жаңалықтарды бірден біліп отырасыздар. Уақыт тауып тамашалағандарыңыз үшін рахмет. Қазақ батырларының жеңіс жорықтары молынан болсын.